қайырлы күн, ассалаумағалейкум. Қайырлы күн, қайырлы күн. Сіздермен Алмас Ақын, ұстаз, қаржыгер, психолог. Бүгін кезекте бізде тікелей эфир. Әзірге адамдар қосылғанша 3 минуттың көлемінде ән тыңдай тұрайық. Қазағын көретіндер елі, жүздері ашық жарқын, қуанып білмейтіндер жері, келгеннен болдасып болды, санымды жолады, жолады. Бұл жердің жаннаты, жаннаты, қияли Алматы, Алматы. Алматыға келген биіктерді еңсеріп, өзіңе сен сенген. Алматыда қалып, қалауыңды ал, әлемге сал, сал. Сәлем, сәлем достар, қайырлы күн. Тағы да қалайсыздар, денсаулықтарыңыз еш аман есен ба? Кішкене сергіп алдық, олай болса бүгінгі тікелей эфирімізді жалғастырайық. Қазір кім қай қаладан қосылып отыр, кім мені таниды, танымайды, танитындарыңыз плюс қойыңыздар, қай қаладансыздар, аттарыңызды жазыңыздар. Алматыдан барлық қазақстандықтарға дұғай-дұғай сәлем. Кеше ғана мінекей Ақтөбеге барып қайттық, Ақтөбеден келіп отырмыз, шаршауымыз басылды. 9-шы наурызда жеке қабылдау болды, 8-шы наурызда Астанада жеке қабылдау болды, 10-шы наурызда Ақтөбеде тренинг өттім. Тренингтің бірінші бөлімін сіздер менің YouTube каналымнан көре аласыздар. Кім YouTube каналымнан көрді, көрін деп жазыңыздар. Көрмесеңіздер, көріңіздер Алмас Ақын деп. Тамаша, Алматы, Астана, Ақтөбе, Атырау, Астана, Айгүл. Астанаға дұғай сәлем. Бәрекелді, өте қуаныштымын. Қызылорда, Дана дейді. Дұғай-дұғай сәлем Қызылордаға. Әй, бәрекелді. Тамаша, тамаша. Өте қуаныштымын. Құдай қаласа, бүгін бізде тақырып өте қызық болайын деп тұр. Дереу-дереу өз достарыңызға бөлісе отырыңыздар. Қарасын, көрсін, білсін. Сонымен қатар соңында сіздердің маңызды сұрақтарыңызға жауап беруге тырысып бағамын. Қызылорда квартира Алматыдамыз дейді ма? Мейрамгөл Астана, жаңа өзен, тамаша Шымкент, Ақтау дейді. Тамаша, түйсікпен байланысуды айтыңызшы өтініш дейді. Несін айтайын оның, не затын айтайын. Бүгін бізде тақырып жоғары жазып қойдым. Қараңыз, қазір тікелей эфирде тақырыпты жоғары жазып қойға болады екен. Жоғары жақты шерсеңіз шығады. Сосын төменге де тіркеп қойдым, сараңдық аш көздік. Және нөмірді жазып қойдым. Бұл біздің
менеджеріміздің нөмірі. Бұл нөмірге сіздер 90 күн марафон жайлы, ертеңгі Тараз қаласында, Шымкент қаласында өтетін тренинг жайлы толық ақпарат біле аласыздар. Сәтбаев, Түркістан, ай бәрекелді. Дуай-дуай сәлем, Түркістанға сәлем, Сәтбаевқа сәлем, Ақтауға сәлем. Тамаша, тамаша. Қай қала көп қатысады екен көрейік. Бәрекелді, бәрекелді. Құдай қаласа, бұл тікелей эфирді мен YouTube каналға салып қоямын. YouTube каналында да қайттан қарасаңыздар болады. Және сол жерде өз достарыңызға WhatsApp арқылы бөлсеңіздер болады. Негізі көбірек бөлсеңіздер, көбірек адамдар білсін. Оралдан дейді Еркін Мырза, иә. Әрдайым қатысады ол кісі. Біздің марафон қатысушысы. Ақтөбе, Ақтөбеге дұғай-дұғай сәлем. Құрметті ақтөбеліктер, кім менің тренингіме қатысты, кері байланыс жасаңыздар, қандай инсайттар алдыңыздар және қандай өзгерістер сіздерде болып жатыр. Өйткені өзгеріссіз болмау мүмкін емес, өйткені біздің тренингке қатысқандарда сол күннің өзінде өзгерістер болады. Қызылорда, бәрекелді. Қарағанды, Қарағандыға дұғай-дұғай сәлем. Саламатсыз ба, саламатсыз ба. Астана, бәрекелді. Астанаға дұғай сәлем. Астана, Ақтөбе әлі қыс. Астана суығырақ екен. Ақтөбе қарағанда Ақтөбе жылырақ. Ақтөбеде енді қар еріп, көктемнің иісі шығып жатыр. Алматыда көктем, күн жып жылы, рахат. О, Кентау, Кентауға дұғай сәлем. Енді Шымкент, Кентау ол жақта көк шөп шығып қалды ғой. Атыраудан үлкен сәлем. Ай, бәрекелді, Атырауға дұғай сәлем. Тараз, бәрекелді, Таразда. Таразда Құдай қаласа алдымызда 17-ші наурызда түйсігімен ойлай біл деген тренингіміз өтеді. Қапы қалып жүрмеңіздер. Бәрекелді, бәрекелді. Олай болса бүгінгі тақырымызды бастайық. Қалай ойлайсыздар? Дүние қоңыз дейміз, немесе дүние қор дейміз, сараңдық дейміз. Және де мынау аш көздік деген дүниелер бар. Бұл заттар адамға әрине пайдасы жоқ, бірақ осы сөздерді айтқан кезде сізде қандай сезім оянады? Мысалы, дүние қоңыз, сараң, немесе жаңағы аш көз деген кезде қандай сезім оянады сізде? Жазыңыздар. Бүгін осы тақырыпты қысқаша, нұсқаша әртүрлі мысалдармен сіздерге түсіндіріп берем. Бұл сараңдықтың, ашкөздіктің, дүниеқоңыздықтың ар жағында қандай позитивті ниет жатыр. Бұл бір жағы. Екінші жағы, қандай адам үшін зиян, қоғам үшін зиян. Осы нәрсені айтып өтейін. Олай болса, кеттік достар, бастайық. Бісміллә де бастайық. Жалпы дінде, шариғатта қазақ халқының даналығы да бұл адамның бойындағы ит мінездерді құптамайды негізі. Дегенмен де бірақ бұл ит мінезді адам жүре өзіні жұқтырады екен. Не үшін жұқтырады? Не үшін адам дүние қоңыз болады? Не үшін адам сараң бола бастайды? Не үшін адам аш көздік, жаңағыдай тойынбай кетеді? Оны Абай да айтып кетті, оны Шәкәрім де айтып кетті, оны пайғамбарымыз да айтып кетті, оны абыздар да, шешендер де, билер де айтып кетті. Оның түпкі себебі қарын тойдыру. Қарын тойдыру, қарынды ойлау, құмарлықпен, құмарлықтың соңынан еру деп бізге айтты. Енді бұны психологиялық тұрғыда қазір сіздерге жасап тұрып жіліктеп берейін. Дүние қоңыз дегеніміз не? Дүние қоңыз дегеніміз бұл өзгелер үшін жақсы емес жолдармен жеке бас пайдасына қол жеткізу екен. Дүние қоңыздың сипаттамасы осы. Дүние қоңыз адам тек өз басын ғана ойлайды, ал салдары жайлы ешқашан ойламайды. Көбірек алып қалу, көбірек пайдаланып қалу құмарлығы қаражатты дұрыс қолдануын, басқаруын бұзады.
Көрдіңіз ба? Сізде болма сондай сезім? Мысалы, бір курсқа қатысасыз да, сөйтіп сол курстан жаңағыдай 100% емес, 200% сығып алғыңыз келеді да. Сіз оған 15 мың теңге төледіңіз, бірақ 100 мың теңгенің дүниесін алғыңыз келеді. Сондай нәрсе болды ма? Онда біліңіз, ол дүние қоңыздық. Онда сізде дүние қоңыздық сипат бар деген сөз. Мен мойындаймын, менде болды. Ондай нәрсе менде болды. Сондықтан бұл жақсы да емес, жаман да емес. Өйткені бізді үйреткен жоқ қой, бұл не нәрсе, не зат екенін. Сіз мысалы бір нәрсені бересіз, иә, біреуге. Бірақ ол сізге қайтарған кезде, егер екі есе, үш есе қып қайтармаса, сіз оған ренжисіз. Не үшін сен үйтіп қайтармайсың дегендей. А ол былай қарап отырсақ, дүние қоңызға кіреді екен. Яғни ол адамның көңіліне, ол адамның жағдайына, ол адамның ниетіне, ол адамның әлеміне зиян тигізетіндей жаңағыдай пайданы талап етсек, онда біліңіз, ол сізде дүние қоңыздық бар деген сөз. Яғни дүние қорлық бар деген сөз. Ол жақсы емес, жаман да емес негізінде, да ол сіздің позицияңыз болып тұр. Ол сондай сіздің позицияңыз. Неге? Өйткені оның ар жағында бір позитивті ниет жатыр. Көбірек алып қалу, көбірек пайдаланып қалу құмарлығы, бұл қаражатты дұрыс басқару, қаражатты дұрыс игеру құрылымын бұзады екен. Көрдіңіз ба? Былай қарап отырсақ, шынымен де сондай. Мына орыстардың бір мақалы бар. Сараң адам екі есе шығынға ұшырайды деген. Осыған сәйкес бір оқиғаны айтып берейін сараң адамға байланысты. Енді бұл дүние қоңыз, сараң ашкөзік үш ағайынды ғой. Үшеуі де жаңағы, бұл үшеуі мынау секілді. Аққу шортан хамшаян деген, так, қателеспесем, Крыловтікі болу керек. Аққу шортан хамшаян деген оқиға бар. Кім есінде? Жазыңыздаршы. Біз әдебиетте өттік қой, орыс әдебиетінде. Сосын қазақ әдебиетінде өттік, аққу шортан хамшаян. Сонда дейді, мынау ортада үлкен жүк тұр дейді. Шортан балық теңізге тартамын дейді, теңізге алып кетемін дейді, өз пайдасын ойлап. Ал аққу болса, оны көкке тартады. Ал шаян болса, мынау жаңағы кең жерге қарай тартады. Үш жаққа тартады ана бір жүкті ше. Яғни әрқайсысы өзінің пайдасын ойлап жатыр да. Және мысалы шаян өзінің пайдасын ойлап, өзінің жеріне қарай тартып жатыр. Аққу мен шортанға зиян тигізе отырып. Міне, егер біз біреуге зиян тигізе отырып, өзіміздің пайдамызды ойлайтын болсақ, онда біліңіз, ол дүние қоңыздықтың белгісі. Сонда айтады жаңағы автор, үш жаққа тартады дейді да. Бірақ ана жүк бір жайында қалады дейді. Еш қайсына бұйырмайды екен. Түсіндіңіз ба? Сондықтан да дүние қоңыздық түбі пайдаға емес, түбі неге алып келеді? Иә, ұтылысқа, дағдарысқа, банкротқа алып келеді екен. Енді тағы бір оқиғаны айтып өтейін. Баяғыда бір сондай сараң адам болған екен. Өте сараң адам қонаққа шығып кетеді. Сөйтіп әйеліне айтады, мен осындай қонаққа кетіп бара жатырмын, басқа деп. Сөйтіп қонаққа кетіп барады. Қонаққа барған кезде есіне бір нәрсе түседі. Сөйтіп үйіне қайттан барады. Есінде жоқ, не есіне түседі екен. Сонда дейді, жаңағы әйелін шақырады, үйінің сыртында тұрып, дарбазасын сыртында тұрып әйелін шақырады. Сосын әйел шығады. Сөйтіп әйелін айтады, есікті ашпа дейді. Есікті ашпа. Мына дарбазаның ар жағында тұрып, бір затын қалдырып кетеді, ұмытып. Сол затты үйден алда, сөйтіп соны лақтыр дейді маған. Сонда әйел таңғалады, ей, не үшін мен үйтіп дарбазадан үстін лақтыруым керек? Ашып бере салмай ма? Жоқ, болмайды. Сен дарбазаның есігін, кілтін ашып жапқан сайын, ол сарқылады дейді. Ал сарқылғаннан кейін ертең мен жаңасын сатып аламын дейді.
оның бәрі шығын дейді. А болды, сонда әйел күледі ғой, ой жаным ау сен дейді, ана қонаққа барып келгенше қаншама жүздеген қадам бастың, қаншама жүздеген қадам басып аяғының табанын сарқыттың ғой дейді да. Сонда айтады, жоқ уайымдеме, мен оны қазір аяқ киімімді екі қолтығым арасына ұстап келдім дейді. Міне бұл нағыз сараң адамның кейіпі. Сараң адамның фокусы шығында болады. Вот сараң адамның фокусы шығында болады. Енді сіз өзіңізге сұрақ қойыңыз, сіздің ақшаға байланысты қарым қатынасыңыз, қаржыға байланысты қарым қатынасыңыз сізде көбірек шығынды ойлайсыз ба, әлде табысты ойлайсыз ба? Ойбай шығын кетіп жатыр, ойбай мына жаққа шығын кетіп жатыр, ту шығын кеткен сайын жүрегіңіз ауыр жатса, онда біліңіз сізде сараңдықтың сипаты бар деген сөз. Сараң адам жаңағыдай мынау шығын фокусы шығында болғандықтан, шығын кеткен сайын ол ашулана түседі, шығын кеткен сайын анау жүрегі ауыра бастайды, шығын кеткен сайын ол жаңағыдай өзін қоятын орын таппайды. Шыны керек менде де сондай болды, жеке басым өзімде сондай болды. Сараңдықтан құтылу үшін маған, білесіз бе, бір жылдай жұмыс жасау керек болды өзіме. Бір жылдай реально өзімен жұмыс жасау керек болды. Сондықтан бұл сипат, бұл сараңдықтан құтылу өз өзімен біраз жұмыс жасауды нәсіп етеді. Сондықтан бұл сараңдықтан біз құтылуымыз керек. Қалай құтыламыз, қалай біз сараңдықтан құтыламыз, осы жайлы мен эфирдің соңында бөлісемін. Мінекі достар, енді ары қарай кеттік. Осы дүниеқоңыздық, сараңдық, ашкөздік, негативті эмоциялардың ар жағында, енді қазақта бұны ит мінез дейді, негативті эмоция бұл ит мінездер, ар жағында қандай позитивті ниет жатыр. Өйткені біз бұл эмоцияларды бекерден бекер қолданып жатқан жоқпыз ғой, ар жағында бір позитивті ниет бар. Бүкіл мысалы ашу, ыза, кек, реніш, өкпе, оның барын ар жағында бір позитивті ниет жатыр. Бүгін ғана бір кісі жеке қабылдауымда болды. Мен дейді жаңағыдай бір серіктесіме ренжимін дейді. Бір жаңағыдай жақында ауру пайда болыпты ол кісіде, жаңа жөтеле береді, тоқтамай жөтеле береді. Түпкі себебін анықтасақ, реніш болып шықты. Кімге? Серіктесіне. Жақында кәсіп бастаған екеуі, сөйтіп жұмысшыларына ақысын береді дейді да, ал маған жаңағыдай менің жасаған еңбегім үшін ақыны бермейді дейді, толығымен бермейді дейді. Сосын мен бір рет жаңа шыдадым, екі рет шыдадым, үш рет шыдадым, сосын айттым дейді, жаным ау мен еңбек етіп жатырмын, заказдарды мен тауып жатырмын, неге сен маған бермейсің? Біз өзіміз ғой, өзіміз ғой дейді да. Енді бастадық қой, енді міне әлі пайда дұрыс отқан жоқ. Жаным ау сіз пайдадан уже жұмыскерлерге беріп жатырсыз, неге маған бермейсіз деп, сонда ренішін мына жерде жиналып, сол жаңағы психосоматика бойынша не үшін жөтеледі адам? Сол эмоцияны сыртқа шығару үшін. Яғни бұның сол реніш эмоциясы қандай қызмет атқарып жатыр? Бұл кісіге өзінің жаңағыдай ойын, ниетін айт деп жатыр. Міне жөтелген кезде бір нәрсені шығарамыз ғой, сол секілді айт деген сөз да. Позитивті ниеті ол жерде өзіңнің ойыңды еркін айт. Міне сондықтан да әрбір негативті эмоцияның ар жағында позитивті ниет жатыр. Енді бұл дүниеқоңыздық пен сараңдықтың, ашкөздіктің ар жағында қандай позитивті ниет жатыр, жазыңыздаршы осы жерге. Сіздер енді менің сабағымды жиі көріп жүрген адамдар түсінеді бұл не зат екенін. Жазыңыздар, ашкөздіктің, сараңдықтың, дүниеқоңыздықтың ар жағында қандай позитивті ниет жатыр. Өйткені позитивті ниет болмаса біз бұны қолданбаймыз, біз бұны жасамаймыз достар.
Мен жақындап жатыр ма, сіздер жақындап жатсыздар ма? Бай болғысы келеді, Дана ханым айтады. Үнемдеу дейді. Өзіне пайда әкелу. Қосыламын. Құптаймын. Бай болғысы келеді. Мықты болғысы келеді. Дұрыс. Қараңыздар. Ниет, ниеттің ешқандай айыбы жоқ былай қарап отырсаң да. Үнемдеу болашақты кедей болмау деген сөз. Запаста қордың болуы, Жанна ханым, ай бәрекелді. Материал жағдайын түзеу. Тараздарым енем жетелі қолмайды, өкпесі таза, жақсы оқолдар көбірет алды, 5 жыл болды, қанша емделсе де қалмайды. Енді ол бөлек мәселе. Материалдық жағдайды жақсарту үшін дұрыс ниет қарап отырсаңыз, ниетіміз дұрыс. Ал әдіс, тәсіл дұрыс па? Дұрыс емес. Неге дұрыс емес? Өйткені біз біреудің әлеміне, біреудің ниетіне, біреудің жаңағыдай арнамысына қол сұға отырып, өзіміздің пайдамызды жүзеге асырып жатырмыз да, қателік осында кетеді. Жақсы, тамаша. Позитивті ниет дұрыс. Бұл жердегі позитивті ниет өзің үшін қажетті, маңызды, пайдалы нәрсеге қол жеткізу екен. Және өмірде молшылыққа ие болу. Өмірде молшылыққа ие болу. Ниет дұрыс, ниет тамаша шынымен де. Мен де ниетім, мысалы, молшылыққа ие болу, бай болу, өзіме қажетті, пайдалы, маңызды дүниелерге, нәрселерге қол жеткізу. Ниетіміз дұрыс, бірақ сарандық арқылы, дүние қоңыздық арқылы, аш көздік арқылы оған қол жетсетін болсақ, өзімізге ол не болады? Кері зиян болып келеді екен. Зиян болып келеді екен, көрдіңіз ба? Бұдан не түйіндейміз, достар? Қандай түйін шығарамыз? Бұдан түйіндейтініміз, адам өзіне пайда алса, бірақ одан басқалар зардап шексе, онда бұл дүние қоңыздық болып саналады. Дүние қоңыздық өзімен бірге өзге, өзге әлемдерді жою программасын іске қосады. Себебі сіз өз мәселеңізді өзгелердің қиыншылықтарының есебінен шешкенді қалап отырсыз. Өзгелердің ниеттерін ұмытып кетесіз, егер тек өз қалауыңызды қанағаттандыруды қаласаңыз. Мысалы, кейде әсіресе мына кризис кезінде 2008 жылдары дағдарыс болды, өте көп деген компаниялар шығынды жабу үшін не істеді? Мынау жұмыскерлердің айлығынан штраф салып, сол арқылы жаба бастады. Немесе басшылар өздерінің бұрынғы табыс көздерін рейтингісін ұстап тұру үшін жұмыскерлерінің табысын кесіп тастайды, сағаттарын кесіп тастады. Барлық емес әрине, бірақ мен өзім көрдім, естім. Соны айтып жатырмын. Яғни, біреудің есебінен өзінің пайдасын көздеу бұл дүние қоңыздыққа кіреді екен. Түйін түсінікті ғой, достар. Түйін түсінікті болса, плюс қойыңыздар. Жалпы бүгінгі тақырып ұнап жатыр ма? Түсініп жатсыздар ма? Бір мен миллионның арасында бағалап жеріңіздер. Нәтижесінде, міне, дүние қоңыздықтың нәтижесінде не болады? Нәтижесінде сіздің ақпараттық энергетикалық құрылымыңыз, орысшасы структура, ақпараттық энергетикалық құрылымыңыз деформацияға ұшырайды. Яғни формасы бұзылады деген сөз. Яғни вирус кіреді, түсініңіз ба? Өйткені біз бәріміз түйсік деңгейінде бір-бірімізбен байланыстамыз. Бәріміз бір әлемнің бір бүтініміз, бөлшегіміз, түсініңіз ба? Сондықтан да
біздің мынау әрбір ойымыз, сіздің менің әрбір ойымыз бүкіл әлемге шашырап әсерін береді деген сөз. Мен әрдайым трендте айтып отырамын, әрбіріміз қазір 7 миллиард, 8 миллиардтай халық болса, 8 миллиардқа жақындады дейді, немесе асты дейді, нақты цифрын білмеймін, оны қарау керек. Жер бетінде қанша халық бар, ия? 7 миллиард, 8 миллиард болсын, барлығы бір-бірімен түйсік деңгейінде 10% байланыста. 10% біз бір-бірімізбен байланыстамыз. Мен қазір сізбен байланыстамын. Сіздің түйсігіңіз осы қазір тікелей эфирді көруге септік жасады негізінде, да? Өйткені осы тақырып сізге сіз ойлағаннан да үлкен пайда әкелуі мүмкін. Сондықтан да сізге қазір ұсынып отыр. Яғни біз біріміз түйсік деңгейінде бір-бірімізбен байланыстамыз. Осы кезде адамның психикасы мен көзіне қауіп төнеді екен. Көрдіңіз ба? Дүние қоңыздық сезімі ақпараттық энергетикалық деңгейде жаңағыдай өзіміздің ішкі жан дүниеміздегі құрылымды, яғни гармонияны, тепе-теңдікті бұзады да, сөйтіп әлемге зиянын тигізеді. Ол зияны өзімізге айналып келеді де, психика деңгейінде, яғни біздің психикамызға және көзімізге қауіп төнеді екен. Яғни соққы психика мен көзге ұрады екен. Қызығы? Дүниеқоңыз адамның ең қарапайым мысалы мынадай. Егер сіз белгілі бір материалдық пайданы алу мақсатында басқа адамға, топқа, қауымға, қоғамға, мемлекетке, үкіметке, жетістікке жетпесін бұлар. Тіпті оған өлім тілесеңіз, осының өзі жеткілікті дүние қоңыз болуға. Түсініңіз ба? Мирасқа ие болу үшін туысыңызға өлім тілеу, ол да дүние қоңыз. Бәсекелестерге банкротты, садоларының болмаған тілеу, есеп бойынша үйлену, қызметке көтерілу мақсатында басқа кандидаттарға ауру мен өлім тілеу. Бұның барлығы дүние қоңыздың мысалы. Егер сізде осы нәрселер өткен шақта болған болса, онда мойындап қазір менде болды деп жазыңыз. Кейбірлерде дәл қазір болып та жатқан шығар. Сондықтан да ешқашан біреуге ауру, өлім, немесе бизнесінің өшіп қалғанын, магазин жабылып қалғанын тілемеңіз. Шындығында мен өзімнің мынау жаңағы 6 жыл университетте жұмыс жасадым ғой, сол кезде мен көрдім осы нәрселерді. Түсініңізді, осы нәрселерді көрдім мен. Бірақ түсінбейтін, мен сонда ойлайтын жоқ, не үшін жаңағы бір-бірінің артын, кейбір әріптестерім бір-бірінің арттарын ашып береді жаңағы бастыққа да. Сонда ойлайтын, не үшін ашып жатыр. Сөйтсем, соларды төмендету мақсатында өзін көтеру екен ғой. Осы жерде бай мен құлдың арасын, бай мен құлдың қиссасын айтып берейін, тұздық болу үшін. Баяғыда үлкен бай, біраз жасқа келген бай кісі болады. Өзі иманды, өзі жаңа таза, төрінен көрі жақын болғандықтан күнде-күнде таң намазын мешітке барып оқитын болады. Сонда оның құлы болады. Сөйтіп құлына айтады, мен күнде таң намазына барған кезде сен менің жолымды қолыңа шырақ ұстап, жолыма жарық түсіріп жүр дейді. Сөйтіп алдында жүреді. Соның алдында жүреді, жарық түсіріп жүреді. Сөйтіп оның ол құлы күнде-күнде ерте тұрып жаңағы
байдың барлық айтқанын істеп 100%-ға риза қылады ғой жаңа байды. Сонда бай риза болады да оған, сөйтіп айтады, мен саған ризамын дейді, мен ерте ме кеш пе бұл дүниеден өтемін, егер мен дүниеден өтетін болсам мен сені құлдықтан азат еттім деп жаңағыдай хат жазып қойдым дейді өзімнің қызметкерлеріме дейді. Сонда оның құлы ешнәрсе демейді, ешнәрсе айтпайды, бірақ сол күннен бастап алдында жүретін құлы артында жүретін болады, жарықты артынан түсіріп жүреді. Бір күн қайталайды, екі күн қайталайды, сосын бай түсінбейді, сосын сұрайды одан, айналайын, не үшін сен менің артымнан жүріп жатсың, не үшін сен алдында жүрмейсің десе, мен дейді, сіз басында маған айтқан кезде, айтпай тұрған кезде, азат етемін деп айтпай тұрған кезде, мен сізге онсыз да жаңағыдай өмір бойы қызмет етуге мен іштей соған дайын болдым, және қызмет етуге сондай бір шын ықыласыммен қызмет еттім дейді. Ал сіз ана сөзді айтқаннан кейін мен сізге өмір емес, мен сізге өлім тілегім келетін болды дейді. Не үшін? Өйткені сіздің өліміңізді тілеу арқылы мен азаттыққа жетемін деді. Сонда бай түсінеді, олай болса сен азатсың дейді, сен азатсың дейді, сөйтіп құлды азат қылады. Бұл жерде мен не айтқым келіп жатыр, яғни егер біз өзіміздің бәрібір де бір өзіміздің пайдамызды ойлай отырып біреуге өлім тілейтін болсақ, онда ол өзімізге зиян болып келеді. Және де бір қызығы, біз өзіміз сол ситуацияны тудырмағанымыз дұрыс. Мысалы, кейбір ата-аналар сөйтіп мирас жаңағыдай жазып кетеді, жазып қояды, менің мирасым мына адам деп ше. Сосын не істейді? Ол адам мынаның өлімін тілейді. Сондай дүниелер болып жатыр, көрдіңіз ба? Жаңа мен айтып өттім ғой. Ал кейбір кісілер білмеймін енді не бір түрлі жаңағы жағдайларды естім, көрдім, мүмкін сіздер көрмеген де шығарсыз, естімеген де шығарсыз, бірақ ақша жүрген жерде міндетті түрде келісім шарт болған дұрыс. Мысалы, бір адам миллиондап қарыз алады да сөйтіп қарызды қайтармау мақсатында оған өлім тілейді екен, көрдіңіз ба? Неге? Өлгеннен кейін болды, қарыз қайтармаймын дейді. Сондай да ситуацияларды мен естідім, достар. Енді ары қарай, дүние қоңыз әдетте ақша мен материалдық құндылықтарға деген құмарлықтан пайда болады екен, дүние қоңыздық сезімді, және ол екі жүзділікпен бірге жүреді. Енді сұрақ, қалай дүние қоңыз бен екі жүзділік қалай бір біріне серіктес болады? Ол былай, өйткені мысалы дүние қоңыз адам өзінің пайдасын ойлағандықтан ол өтірік адамдарға махаббат береді, өтірік қамқорлық жасайды, яғни жалған эмоцияны көрсетеді, түсіндіңіз ба? Не үшін? Ана өзінің пайдасына қол жеткізу үшін. Байқасаңыз қазір мысалы есеп бойынша үйлену деген бар ғой, алдында бір сұрақ қойды ғой, сол есеп бойынша үйленсек қалай болады, оны фиктивный брак дейді. Оны есеп бойынша үйленеді, жаңағыдай белгілі бір пайдаларын алып болғаннан кейін қайтадан ажыраса салады. Бұл дүние қоңыздық. Қазір есеп бойынша қызын береді, барлығы емес әрине, естіп жатырмын, есеп бойынша келін алады, бәрі есеп бойынша болып кетті. Сонда адамның мейірімі, махаббаты қайда қалды? Дүние қоңыздан арылуымыз керек, сараңдықтан арылуымыз керек, ашкөздіктен арылуымыз керек, оның ешқандай пайдасы жоқ бізге. Яғни өзінің пайдасын алу үшін дүние қоңыз адам қамқорлығын, махаббатын шынайы көрсетпеуі мүмкін, түсіндіңіз ба?
анау бір «Я жених» деген фильмде көрдіңіздер ма, бір эпизодты? Жаңағы Нұртас Адамбаевтың досы бар ғой, томпақ. Сол айтады жаңағыдай, өмірден көңіл қалған ғой, мен дейді бір жаңағы зейнеткер апаға күнде қамқорлық жасадым дейді, күнде қамқорлық жасадым дейді, бәрін әпердім, бәрін жаңа жасаймын, үйін тазалаймын, тамақ пісіремін, сөйтіп соңында өлетін кезде ол маған осы пәтерді мирастыққа қалдыратын болды дейді. Сол өлер алдында мына қалам жазатқан кезде жаңағыдай қолын қоймай өліп қалды дейді. Сонымен ол пәтер мемлекетке өтіп кетті дейді. Сөйтіп жаңағыдай көңілі қалып айтып отқан жайы бар. Сол есіме түсіп кетті. Яғни біз не істесек те адамға, иә, қамқорлық па, махаббат па, ол шынайы жүрекпен болған дұрыс. Оның ар жағында ешқандай пайданы күтпеуіміз керек. Яғни бір қайтарымды күтпеген, шынайы махаббат солай болады. Оны риясыз махаббат дейміз. Кеше мен бұны тренингте айттым. Сараңдық. Бұрында ниеті аш көздік секілді. Яғни көбірек пайданы, молшылықты қалау, пайданың көп болуы ғой енді, мысалы тағы басқа. Сонымен қатар мынау шығынды ойлау мен үнемдеу, екеуі екі бөлек нәрсе, достар. Үнемдеу ол бөлек нәрсе, сараңдық ол бөлек нәрсе, екеуін шатастырмаңыздар. Сараң адам барлық шығындардың алдын алуға тырысады. Ол молшылықта өмір сүргісі келеді. Бірақ сараңдық оған заттарға ақылмен және ұқыпты ұстауға кедергі жасайды. Түсініңіз ба? Неге олай? Өткен жаңа айтып өттім ғой, сараң адам жайлы. Сосын бір марқұм қайнатамның бір мысалы бар еді. Кезінде сол Совет одағы кезінде бір досы болған екен, досы ма әлде көршісі ма, үйдің алдында гаражы бар дейді, мені шақырып алады дейді. Сөйтіп сол кездегі мынау жигули ғой, копейка дейтін бе еді, есімнен шығып тұр, сондай жигули жап жаңа дейді, соны гараждан шығарады дейді. Сөйтіп жаңағыдай тамсанып тұрады дейді, уах уа, қандай күшті машина, қандай күшті машина. Сөйтіп жуып сүртіп қайтадан гаражға салып қояды екен. Оны айдамайды, жай ғана шығарады, жуады, сүртеді, қайтадан салып қояды дейді. Сосын үйіне кіргізеді дейді, үйіне апарады дейді мені. Үйінде жейді, бір 20 пар аяқ киім болады екен, тап таза, әдемі, жап жалтыр. Сөйтіп соны көрсетеді, міне көрдің ба, қандай, мынау италиянікі, мынау мына жердікі, мынау мына жердікі деп, бірақ оны кимейді екен. Сонда мен айтамын дейді да, сен кимесең неменеге ұстап отырсың, машинаны айдамаса не үшін ұстап отырсың? Болмайды, ол ертең ескіреді, одан кейін бұзылады, одан кейін оған ақша салу керек. Көрдіңіз бе? Бұл сараңдықтың белгісі. Сөйтіп бір күні дейді жаңағы машинасын шығарып жатқан кезде, жаңағы мынау машинаның жаны бір сым тиіп сырып өтті дейді. Сол кезде дейді, ана кісінің ашуланғанын көрсең дейді, содан кейін оның жүрегі ұстап өлді дейді. Оны айтып жатқаны ғой енді өзі, сол машинадан өліп кетті ау деп. Сондықтан да сараң адам заттарға ақылмен ұқыпты ұстауына өзі кедергі болады екен да, өзі кедергі болады. Сол себепті енді не істеуге болады, не істейміз енді, қалай бұл мінез құлықтардан құтыламыз, бұл ит мінезден құтыламыз? Бірінші жазып алыңыздар, дүние қоңыздықтан, сараңдықтан және ашкөздіктен құтылудың төрт жолын мен сіздерге айтайын. Бірақ одан бұрын сіздерге анонс жасайын.
құдай қаласа 18 наурызда түйсігімен ойлай біл деген 90 күндік онлайн курсымыз бастау алады. Ұмытпаңыздар, ертең 17 наурызда Тараз қаласында боламын. Ұмытпаңыздар, тренинг өтсеміз. 31 наурызда Шымкент қаласында боламын. Ұмытпаңыздар. Және құдай қаласа сәуірде Қызылорда қаласында боламыз. Олай болса жалғастырайық. Барлық мәліметтер төменде нөмірде жазылған 8-707-679-8140-қа WhatsApp-қа жазыңыздар. Бірінші, сарандықтан, ашкөздіктен және дүниеқоңыздан құтылудың бірінші жолы бұл, жазып алыңыздар, молшылық қағидасын ұстану. Ол дегеніміз қалай? Мына әлемде дүние, материалдық дүние барлығына жетеді. Енді өзіңіз ойлап қарасаңызшы, миллиондаған құс бар, миллиондаған жан-жануар бар, миллиондаған құрт-құмырсқалар бар, және миллиардтаған адам бар, барлығына Алла Тағала беріп жатыр. Барлығы өмір сүріп жатыр. Сондықтан да барлық адамның өзінің ырзығы бар, несібесі бар. Тек қана соны дұрыс алып, дұрыс жинап, сақтап, дұрыс қолдана білу керек. Мәселе сода. Яғни, Алланың берекесі, молшылығы шексіз. Бір хадисте қателеспесем айтады. Егер дейді сендер дейді, бүкіл жер бетіндегі адамдар жиналып, барлығың бүкіл дүниелеріңді садақа қылып берсеңдер дейді, Алланың мынау молшылығы бар ғой, Алланың дүниесіне қосқан үлесіңіз дейді, қосқан сіздің үлесіңіз. Шымшықтың мынау үлкен теңізден бір жұтым су алады ғой, сондай ғана үлес қосады екен. Елесетіңізші. Ендеше несіне ойым дейсіз? Несіне жетпей қалады деп ойым дейсіз? Осы қағиданы қолға алу керек. Осы қағиданы сізге қолға алу керек. Яғни, молшылық қағидасы. Алланың нығметі, молшылығы, берекесі шексіз. Мұны түсініп және сезінуіңіз өте маңызды. Бұны түсініп сезінуіңіз керек. Бұл жай әшейін былай ақпарат түрінде қалса, ешқандай әсер болмайды. Бұны түсініп сезінуіңіз керек. Ал түсініп сезіну үшін сізге ұстаз керек. Осын үйрететін, түсінген, сезінген. Сондан ұстаз деңіз. Тапсаңыз аяғына жабысып алыңыз, етегіне жабысып алыңыз, жібермеңіз, үйреніңіз. Егер сіз өзіңіз үшін мына әлемде бір затты қаласаңыз, онда сізге қатты соны қалауыңыз керек. Мына әлемде сіз нені қалайсыз, соның барлығы орындалып жатыр. Шындығында Құранда аят бар, адам баласы еді өзіне жақсылық қалай тілейді, жамандықты дәл солай тілейді екен. Оны не білдіреді? Яғни, өз білмейді не тілеп жатқан, бірақ соның бәрі орындалып жатады. Сондықтан да сіз қатты тілеу керек. Бір затта, егер қалайтын затыңыз болса, оны сіз қатты тілеуіңіз керек. Және ол болады, міндет түрде болады. Мәселе, бұл жерде мәселе, қалай тілейсіз? Қалай тілеймін мен? Ол қиын емес. Ол үшін ең бірінші сіздің ниетіңіз дұрыс болу керек. Басқа айтқанда, ниетті дұрыс құрастыру керек. Өйткені мен алдында айтқан болатынмын, көп адамдар нені қаламайтынды сұрайды. Ой, осы ажыраспаса екен менің балаларым. Ой, осы балаларым жұмыстан шығып кетпесе екен. Ой, осы айлықты кешіктіріп бермесе екен. Сіз автомат түрде қаламайтын нәрсені сұрап жатсыз. Автомат түрде. Көрдіңіз бе, қайдан кетіп жатыр қателік?
сіз қатты Алладан сұрап жатсыз, бірақ қаламайтын нәрсені сұрап, соны болдырып жатсыз. Мысалы, сіз Алладан сабырлықты сұрап жатсыз. Және бір қызығы, көп адам сабырлықты сұрайды. Я Алла, маған сабыр берші дейді. Енді қараңыз, сабырды кімге береді? Өте көп ауыртпашылық, қиыншылық көрген адамға береді сабырлықты. Яғни сіз өз өміріңізге мына әлемнің ең ауыртпашылықтарын, ең қатты қиыншылықтарын тартып жатсыз, тілеп жатсыз. Я Алла, маған бір қиыншылық берші. Я Алла, маған бір қатты соққы болатын сынақ берші, деп өзіңіз тілеп жатсыз. Сосын Алла Тағала сізге береді. Не үшін? Сабырлы болу үшін. Сондықтан сабырды сұрамаймыз. Сабырды бүгіннен бастап сұрамаймыз. Оның орнына өмірлік күш қуатты сұраңыз. Яғни ниетті дұрыс құрастыруыңыз керек. Нені сұрайтынды біліңіз. Нені қалайтынды сіз білуіңіз керек. Ол үшін қағазға жазу керек. Түсініңіз ба? Және марафонға қатысу керек. Ниетті дұрыс құрастырдық, иә? Молшылық қағидасы екі бөлімнен тұрады. Біріншісі, ниетті дұрыс құрастыру, яғни қалайтын затты сұрау. Қалайтын затыңыз біліңіз, сізге де, қоршаған ортаға да, әлемге де пайдалы болу керек. Түсініңіз бе? Екінші қадамы ол іштегі сол сұрайтын дүниеңізге жетуге түрлі болуы мүмкін кедергілерді алып тастау. Міне, осы екі қадамнан құралады. Осы екеуін дұрыс істесеңіз, сіз кез келген мынау тілегіңіз, сұрауыңыз көп ұзамай орындалатын болады. Өйткені шындығында бұл өмірде Алла сұрағанды береді. Оған сіздің сеніміңіз, эмоцияңыз, ойыңыз, сөзіңіз, амалыңыз әсер етуде. Сіз жай ғана іштегі түрлі сенімдерді өзгертуіңіз керек. Түсіндіңіз ба? Сенім қандай, сондай тілек орындалады. Сенім қандай, сондай эмоция пайда болады. Эмоция қандай, сондай ой келеді. Ой қандай, сондай сөз шығады. Сөз қандай, сондай амал жасалады. Амал қандай, сондай нәтиже пайда болады. Осы міне жаңағыдай жетістікке жету механизмі. Біз бұны марафонда үйретеміз, марафонға қатысыңыз. Екінші, дүние қоңыздықтан, сарандықтан және аш көзіктен құтылудың екінші жолы бұл өмірде бәсекелестер жоқ, тек серіктестер бар деген қағиданы ұстану. Бұл өмірде бәсекелестер жоқ, тек қана серіктестер бар. Яғни сіздің жолыңызда, өмір жолыңызда кездескен барлық адамдар, олар сізге белгілі бір жағдайда, деңгейде өздерінің көмектерін тигізіп жатыр деген сөз. Яғни оларды серіктес ретінде қабылдап, қабылдай алуды үйрену керек. Яғни бұл жерде өзгелердің әлемдерін сыйлауды үйреніңіз. Мен де жақсы, сен де жақсы деген позицияны ұстану өте маңызды. Өте маңызды. Екінші түсінікті ғой, бұл өмірде бәсекелестер жоқ, тек серіктестер бар. Үшінші жолы, біреуді және беруді және қабылдауды үйрену. Беру мен қабылдаудың арасында гармония болу керек, үйлесімділік, тепе-теңдік болу керек. Түсініңіз ба? Кейбір адамдар береді, бірақ қабылдамайды. А кейбіреулер қабылдай береді, қабылдайды, бірақ бермейді. Түсініңіз ба? Екеуі де жетістікке апармайды. Стратегиялық пайдаға апармайды.
сондықтан да беруді де үйреніңіз және қабылдауды да үйреніңіз. Арасында әрдайым тепе-теңдік, гармония болу керек, үйлесімділік болу керек. Енді қалай жасаймыз десек, онда марафонға қатысыңыз, оны марафонды үйретеміз, өйткені оны үйрену керек та, егер білмесеңіз. Төртінші, жомарт бол. Жомарт болыңыз. Жомарт болудың үш шарты бар. Бірінші, өз жомарттылығыңды ұмыту, ойламау ол жайлы. Мысалы, жомарттық жасаған болсаңыз, мен жомартпын деп ойламау. Мен жомарттық жасадым деп ойламау. Кезінде мынау студент кезімізде пәтер жалдап тұрған кезде, енді жігіттермен тұрдық қой, сонда бір жігіт айтушы еді. Ол кісіге ұстаз айтқан екен. Сен біреуге жақсылық жасасаң, жақсылық жасағаныңды ұмыт дейді. Және жақсылық жасағаныңды ұмытқаныңды тағы да ұмыт дейді. Көрдіңіз ба? Яғни бұл жердегі сіз өзіңіздің жомарттығыңызды ойламауға бірінші шарт. Екінші шарт сабырлы болу. Сабырлы болу. Сабырлы болу. Яғни ой маған ол айтқан жоқ шарсе, рахмет айтқан жоқ, что-то маған қайтарымы келмей жатыр, Алла Тағала маған айтқан еді, бір жасаған жақсылықтың артында 10 жақсылық келеді деп, 10 мен 700-дің арасында еселеніп келеді деп жаңағыдай асығыстықпен Алланың сыйын күтпеу керек. Просто сабыр сақтайсыз. Үшінші шарты іште күмән ұстамау. Іште күмән ұстамау. Өйткені мен бекер бердім бе ол адамға? Бермеуім керек еді. Қабат деген ай деген болмау керек та. Болмау керек. Бердіңіз ба? Болды. Бір Аллаға тапсырасыз. Осыған орай бір қиссаны айтып берейін. Бүгін өз үсіні қиссалармен бекітіп жатырмыз. Баяғыда бір үлкен мемлекеттің патшасы өзінің елдің алдындағы жомарттылығын таныту үшін, жомарттылығын көрсету үшін хабарлану жасайды. Үлкен сарай соғады. Үлкен сарай енді. Сөйтіп ол сарайдың ішін бүкіл қазынамен толтырады. Бүкіл ана жаңағыдай империясының қазынасымен толтырады. Сөйтіп ол сарайдың 40 терезесі болады. 40 терезе болады да. Сөйтіп күн сайын кесілген бір терезеден жаңағыдай келген адамдарға бір алтыннан беріп отырады екен. Сонда 40-шы күні дейді, бір кісі күнде осы жаңағы ханнан алтын монетаны алып кетер екен. Және ешқандай рахмет те айтпайды. Сонда жаңағы хан күмәнданады. Ей, мынауың бұл да бір баяу өзі. Менің ақшамды алып, ары қарай өзінің қол астындағыларына тарап жатқан жоқ па? Бұл да өзінің жомарттығын көрсету үшін. Сөйтіп 40-шы күнің қолынан шап етіп ұстап алады да, сен не істеп жатсың мен берген алтындарымды? Қайда жұмсап жатсың? Сен де менің арқамда өзіңнің жомарттылығыңды көрсетпекшісің ба? Бұл негізі менің ойым, менің идеям. Халық мені жомарт деп санасын деп жасап жатырмын деп айтады. Сонда жаңа кісі айтады, жоқ, ол жасап жатқан жоқпын дейді. Сіздің 40 күннен бері берген маятаңыз міне қалтамда дейді деп, қайтып өзіне лақтыр жіберді. Сонда айтады, енді бұл кісі ол кісіге сабақ үйретпекші болған ғой. Шындығында дейді, сіз жомарт болудың үш шартын білмеген екенсіз дейді. Сонда айтады, бірінші шарты жомарттығыңызды ойламау. Екінші шарты сабырлы болу. Үшінші шарты іште ешқандай күмән күдікті ұстамау. Осылай жаңағы ханның аузына құм құйылады екен. Мінекей достар,
Осындай сараңдықтан, дүниеқоңыздықтан, ашкөздіктен құтылатын төрт жолды мен сіздерге түсіндіріп бердім. Енді осыны қайталап, бойыңызға сіңіріп, бүгіннен бастап қолданыңыз. Қолданыңыз. Біріншісінен бастасаңызшы. Бүгінгі сабағымызға айтатын ниетіңіз болса, тілегіңіз болса жазыңыз. Мен қабылдауға дайынмын. Және міндетті түрде кем дегенде 10 досыңызбен бөлісіңіз. Көрсін, білсін, түсінсін. Өйткені дамитын, ойланатын, бай болатын, қуатты болатын уақыт келіп жетті, достар. Сонымен бірге осы дүниелерді ежей-тегжей жүйелі түрде мен өзім осы 90 күндік түйсігімен ойлай біл деген курста дайындап қойдым. 90 күн марафон. Осы жерге қатысыңыздар. Құдай қаласа 18-ге дейін тіркелгендер үшін 15 мың теңге айына. 18-і 18-ден кейін 17 500 теңге болады ол. Жеңілдікпен тіркеліп алыңыздар. Ал 3 айға бірден төлесеңіз 40 мың теңге. Қандай күшті. Олай болса, сіздердің жаңа сұрақтарыңызға жауап берейін. Басында бір сұрақтар қойылған еді. Содан кейін түйсікпен байланысуды жеке айта аласыз ба? Қанша тұрады дейді? Жеке қабылдау деп айтасыз ба? Жеке қабылдауды мына төмендегі нөмірге жазсаңыз, жібереміз толық ақпарат. Немесе директке жазыңыз. Телефон арқылы жеке қабылдауға болады. Және бетпе-бет жеке қабылдауға болады Алматы қаласында. Сосын мына бүгінгі тақырыпқа сәйкес бір фильмді айтайын. Джим Керри түскен сондай анимациялы мультфильм бар. Рождественская история деген. Осыны көріңіз, е? Өте сараң. Жұмот дейді ғой айтқанда. А сосын жұмот деген фильм бар. Соны да көріңіздер. Бүгінгі тақырыпты жақсы түйіндеуге болады сол фильмдер арқылы. Эфиріңізді ұзартасыз ба? Себебі интернет жоғалып кетіп тұр ғой, ал уақыт сымырауды алмастыз дейді. Уайым демеңіз, мен бұны YouTube-қа салып қойым, YouTube-тан қанша көрсеңіз көре аласыз. Басына Крылова, лебедь, рак, щука. Я бәрекелді. Бір-бірімізбен айтысады менің арқам деп. Бай болғысы келеді. Е, бәрекелді. Мынандай сұрақ болды арасында. Тараздармен енем жөтелі қалмайды. Қанша уақыттан бері қалмай жатыр. Өкпесі таза. Әрине өкпесі таза. Жақсы уколдар көп рет алды. Әдетте ыстық укол салады ондай кезде. 5 жыл болды. 5 жыл. Вау, қаншама емделсе де қалмайды дейді. Енеңізге жеткізіңіз менің сәлемімді. Сол 5 жыл алдын өмірінде қандай ситуация болды? Өйткені, бұл неше жылдан бері жиналған эмоцияның сыртқа шығуы. Достар, балықтарыңызға дұғай-дұғай сәлем. Біздің уақытымыз бітіп жатыр. Құдай қаласа, марафонда, ертең Таразда, 17 Наурызда, 31 Наурызда Шымкентте, тренингте кездескенше сау-саламатта болыңыздар. Сіздермен болған Алмас ақын, ұстаз, қаржыгер, психолог.